Қайырлы күн, Арман мырза. Біз бүгін диспетчерлік бөлімнің жұмысымен танысуға келіп қалдық. Жұмыстарыңызда қандай жаңартулар болып жатыр? Кәсіпорынның суды өндіру технологиясын қазір жаңа SCADA жүйесіне енгізіп жатырмыз. Ол мемлекеттік сараптамадан өткен 3 жылдың көлемінде іске асыратын боламыз. Арман аға, сіздерде қазір қала бойынша сумен қамтамасыз ететін қанша орын бар? Жалпы қалада 5 су қабылдағыш орны бар. Ол Ақбай Қарасу су қабылдағышы, Күмісбұлақ, Тассай 1, Тассай 2 және Бадам Сайрам су қабылдағышы. Жалпы су көтеру мүмкіндігі жылына 160-9 миллион болатын болса, қазір 73-8 миллион біз қолданып жатырмыз. Бұл дегеніңіз 46% бізде резерв бар деген сөз. Шымкент қаласы, оның ішінде Сайрам ауданының бірнеше елді мекендері кіреді. Біздің кәсіпорынның қызметін пайдаланатын 273 мың тұтынушы бар. Ол дегеніміз 1 миллион 250 мыңнан астам тұрғын. Осы тұрғындарды үздіксіз сумен қамтамасыз ету, оның ішінде сорғы станциялары, таза су қоймалары, қысым реттегіштер, магистралды желілер, су таратушы желілер, шайынды тазарту станциялары, апаттық жағдайды қалыпты жұмыс істеуін қадағалау, ұйымдастыру, тәулік бойы жұмыс істейтін ең маңызды орган болып есептеледі. Жаңа апаттық жағдай деп айтып қалдыңыз. Апаттық жағдай орын алса, қалай шешесіздер, қанша уақытта әрекет етесіздер? Қазір ол үшін бізде FSM бағдарламасы орнатылған. Тұтынушылардан түскен әрбір өтінімді тіркейміз. Бағдарлама тіркеледі арнайы. Ол тіркелген өтінімдер автоматты түрде орындаушыға жеткізіледі. Ол бөлім басшыларына, инженерлер, бригада құрамына, содан ары қарай олар регламент бойынша жұмысын жалғастырады. Тұрғындардан түскен әрбір өтінім FSM бағдарламасына тіркеледі. Тіркелген өтінімдер автоматты түрде орындаушыға барады. Бізге түскен әрбір өтінімдер автоматты түрде орындаушыға барады. Қала бойынша судың тұрақты берілуін қалай бақылайсыздар? Халыққа су беру, судың қысымын реттеуге жалпы 206 бақылау нүктелері орнатылған. Бұл қысым көрсеткіш датчиктері. Бұл жерде қарап отырсаңыздар, 17-ші микрорайонда 3,7 атмосфера. Бұл жасыл жолақтың ішінде, яғни судың қысымы жеткілікті деген сөз. Тұрғындар үйде кранның суын ашқан кезде су жеткілікті нормада болады. Ал егер қызыл жолаққа өтетін болса, ол же артық қысым, артық суды қысымын көрсетеді. Ал егер сары жолаққа түсетін болса, үйден тұрғындар кранды ашқан кезде бұл судың қысымының аздығын білдіреді. Егер судың қысымына аздығына тұрғындар шағымданатын болса, біз кез келген уақытта орнына бригада жіберіп, қалпына келтіріп отырамыз. Барлығы осы жерден бақыланады. Жалпы қаладағы таза су қоймалары 23 дана, 84 мың текше метр сыйымдылығы. Біздің қазір қолданыстағы 14 таза су қоймасы бар, 56 мың текше метр қазіргі сыйымдылығы. Бұл дегеніңіз, жалпы біз қазіргі таңда 205 мың текше метр су көтеретін болсақ, бұл 4-тен 1 бөлігі осы таза су қоймалары арқылы халыққа су беріледі. Қазір таңда судың қысымын бақылау реттеуді қандай құрылғы арқылы жүзеге асырып жатсыздар? Қала бойынша жалпы 300-ден аса су қысым реттегіші бар. Біз 2008 жылдан бастап Ресей, Қытай мен елдерінен алып келіп орнатқанбыз. Қазір енді ең сапалы деген Израиль мемлекетінің Бермак компаниясынан алып жатырмыз. 138 дана бар. Бұл қазір өте сапалы. Осы 2008 жылдан салыстырғанда жер асты су шығындарын біз 40%-ға төмендеттік. Орынсыз су шығындарын 36-тан 16-5%-ға төмендеттік. Судың қысымын қалай реттейсіздер? Судың қысымы осы қысым реттегіштер арқылы реттеледі. Одан кейін қашықтан басқаратын 14 ысырмаларымыз бар. Су қоймалары бар, осы арқылы реттеліп отырады. Диспетчерлік бөлімге қандай қызметтер кіреді? Орындаушы бөлім басшылары, инженерлері, жұмыс жасайтын бригадаларына түседі автоматты түрде. Техникаларына GPS қондырғысы орнатылған, бейне бақылау орнатылған. Осы арқылы әрбір түскен өтінімді біз бақылаймыз. Санитарлық аймақты қорғау инспекторлары 4 бақылаушы бекітілген. Әрқайсының өзінің күнделікті жұмыс жоспары бар. GPS қондырғысымен қамтамасыз етілген. GPS арқылы біз барлығын күнделікті жоспарға сәйкес айналып өтетін орындарын біз бақылап отырамыз. Жұмыстарыңызға сәттілік, Арман мырза.